Өткенде бир киши айтат, бирөө сотта, "Мына айел менин үйүмдү алып коёюн деп жатыр" деп өзүнүн Билимди болуу үчүн окуу керек, күчтү болуу үчүн бирлик керек, бай болуу үчүн Мына сонда катты ренжип Абубакыр Алланын аты менен ант этет, "Мен мындай тусканым мен ачбын үздүн, мындай тусканым жок менин. Одан кийин мен буган жаңагы эч кандай көмөк бермейм энди" деп. Мына сонда осы аят түшкөн. Алхамдулиллах. Алхамдулиллахи Роббил аламин. والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته hurmetli jamaat qasiyetli juma men qavuşturgan yaratuvchi jabbar yemizge Madak maktavlar bolsun. Siz ben bizge iki dünyada bakka jetu yolun körsetken iki dünya sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga sansız salavatlar bolgay. Allah Taala osu cuma günge alış şahımdan basıp gelgen kadamlarımızda savaptan jazsın. Kazakta ıntımak elden ırısı baylık baylık emes, birlik baylık. Aytısqan avul bolmas, bolıs boğan bağır bolmas degen. Ağayın tatu bolsa at köp, abısın tatu bolsa as köp degen sözler var. Ağayın araz bolganda, tuustun tatuluğu buzulganda Kazak oz sözlermen sol otbasın jarastıruğa, koğamının tınıştığın saktauğa tırsıkan. Kur'an'da Allah Ta'ala siz ben bizge Müslüman balasına jalpı koğamda birin biri tüsünüsüp ömür sürüğü kerektigin menzitin bir katar ayattar tüsürgen. Solardın birinde Estağuzu billah ve la tufsidu fil ardı ba'da islahiha деп баяндайды. Жер бетінде тыныштық орнағаннан кейін тыныштықты бұзбаңдар дейді. Елдің ішінде орнаған тыныштық орнағаннан кейін сол тыныштықты сол берілген нығметті дұрыс бағалаңдар. Onu buzbandar kersinse saktandar deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınav İslam tarihinde özleriniz jaksı bilesizler Madina kalasında bir katar din ökülderi birge ömür sürdü. Osulardın ortasındagı kelisimdi ağız birşilikti saktau üşün Allah elçisi Madina konstitusiyası degen kuşat kabıldadı. Bundagı maksat sol koğamda bey-bereketsizlik jik-jikke bölünü bolmasın degen maksat ben osunday kadamga bardı. Sol Allah elçisi Müslüman ümmetin ıntımak ben birlikke şakırgan özünün bir hadisinde bılay dey. La tabagadu bir-birinde jik görmeñdir deydi. Вала тахасаду бир-бириңе көре алмаушылык жасамаңдар дейт. Вала табад вала тадабару бир-бириңнен терис айналмаңдар дейт. Ва куну ибадаллахи ихвана эй Алланын кулдары бир-бириңе бауыр болуңдар дейт. Мына осы хадистин жалғасында Көпшілігіміз естіп жүрген мәтінді келтіреді. Уала яхиллу ли муслимин ай юхаджиру ахаху фауқа саласи лаялин. Мұсылман адам өз бауырына 3 күннен артық ренжіп жүруіне рұқсат жоқ дейді.
Bizde kibir adamlar at cibin üzgünü son şalıkta canazasına varmaya koygan cagdaylar bolat. Toy tomalağında tübü görsütpey. Mine yıldın işindegi koğamdağı turaktılık ben tınıştık kaydan basta olat. Ol birinci üydegi tınıştıktan basta almayma. Ağayının arasındağı araz bolmay, ağayın tuğuz tatu bolsa mine koğam tınış bolat. Koğamının turaktılığı tınıştığı osu jerden bastalat. Ötkende bir kısı aytat, birev sotta mına ayel menin üyümdü alıp koyayın dep jatır dep özünün anasın bir ayel dep aytıp jatır dep. Sottasıp jatkan adam. Mına bir ayel menin üyümdü tartıp alayın dep jatır dep sotta osılay aytıp jatır dep. Mına karım katnas, mına osı adamdardın arasındağı mirim, keşirim eğer bolsa көп деген сот процесстері бізде болмаған болар еді. Сот қашан болады? Екі адамның ортасында түсініспеушілік туындағанда, екеуі ортасындағы мәселені шеше алмаған кезде сотқа қазыға жүгінеді. Сосын ол ақ-қарасын ажыратып береді. Ал егер сол ортақ келісім болса, кешірім болса, көп нәрсе соған дейін жетпей шешілер еді. Ал енді дінімізде осы қоғамдағы тыныштық пен тұрақтылықты сақтау үшін мына қағидалардың сақталуын талап етеді. Біріншісі ынтымақта бірлікте болу. Құранда Алла Тағала Астауза билля Я айюхан насу инна халақнакум мин закари ва унса. Ей адам баласы, сендерді біз bir yer, bir ayelden, yani bir ana, bir atadan örbittik deydi. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Ne üçün? Sonu ayatın jalgasında aytat. Öz ara karım katnaş jasa bir-birlerinde tanuların üçün ulttar men ulustarga böldük deydi. Kırıksıp jürü üçün bölgün jok Kuday Tağala ultka. Ata jawab bolup ötü üçün bölgün jok. Yaki ana ultta mına ulttan kemsitip tömendetü üçün bölgün jok. Bir-birlerinmen mämile jasap tanuların üçün dedi. Mınau kazaktın balası, mınau jañağı özbektin balası, kırgızdın balası nemese baska degen siya. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы осы халықты бір қанаттандыру мақсатында мынандай бір сөз айтқан. Білімді болу үшін оқу керек. Бай болу үшін кәсіп керек. Күшті болу үшін бірлік керек. Енді осы керектердің жолында жұмыс жасау керек дейді. Бір нәрсе керек етті, керек ет. Керек болса жасау керек. Білім керек үшін, білімді болу үшін оқу керек, іздену керек, талаптану керек. Бай болу үшін мың рет мен баймын, мен баймын дегенде ертесі күні бай болып оянбайсыз ғой. Қазіргі жаңағы сөйтіп өз-өзін жаңа алдау сұрататын жаңағы коучтардың басқаның тілімен айтқанда әрекет жасау керек, кәсіп ету керек. Астын сызып айту керек, адал кәсіп ету керек. Ал енді күшті болу үшін, ел күшті болу үшін, ағайын күшті болу үшін бірлік керек. Ол бірлік бірінші үйден басталу керек. Ер зайыптылардың өзі басы бірікпей жатса, қалай ол қоғамда бірлік болуы мүмкін? Ағайынның өзі тату болмай жатса, ауыл қалай тату болуы мүмкін? Ауыл тату болмай жатса, қалай қоғам тату деп айта аласыз? Демек, біз көп нәрсе керек деп айтамыз, бірақ сол керектің жолында
Bir nese jasau kerek da. Sol kerekke kol jetkizu üçin bir nese jasau kerek. Ol kadam. Ol sol joldagı talap. Kur'an'da Allah Ta'ala "Ва'тасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафаррақу" деп бұйырады. Барлығың бірдей Алланың дініне жармасып, әсте бөлінбеңдер дейді. Топ-топқа бөліну, жікке бөліну, бірін-бірін масқаралау, қаралау, жамандау, құрметті бауырлар, бұл мұсылманшылыққа жат қылық. Пайғамбарымыз өзінің өсиетінде мәсәлул муъминина фи тавадихим ва тарахумихим ва таафуфихим мәсәлул жасади. Мұсылмандар бір-біріне бауырмалдықта, мейірімділікте, қарым-қатынаста бір дене тәрізді істейді. İza iştaka minhu gudvun tada'a lehu sa'irul jasadi bis sahri vel humma. Eğer onun bir ağzası ağırsa, kalganları uykusuz, ıstığı kötürlüğünde onu men birge bolat dey. Karanız, koğamının tutastığın adamın ağzası men teñep jatır. Mısalı künnün soğuğunda basım aman bolsın dep басына бас кейім, бұты жалаңаш алаға шығып кетпейді ғой адам. Дұрыс па? Ол білет ағзаларының бәрін тоңатын, сондықтан далаға шыққан кезде ол жақсылап киініп шығады. Сонда оның басқа ағзалары да тоңбайды. Демек адамның осы құралған ағзалары барлығы бірдей әрекет еткен кезде ғана дене сау болады. Сол сияқты қоғамдағы адамдардың арасындағы бірлік бауырмалдық, бір-біріне деген кешірім, мейірім болған кезде ол қоғам өркендейді, ол қоғам өседі. Екінші, әділ қарым-қатынас жасау қоғамда. Құранда Алла Тағала Нахл сүресінде Әс-сауду билла инналлаха ямуру бил адл. Анығында адамдарды Алла Тағала әділ болуға бұйырады. Уал ихсан жақсылық жасауға, ва ита идил құрба ағайынға қарайласуға бұйырады. Міне осы үш нәрсені бұйырып жатыр. Үш бұйырған нәрсенің ішінде әділ болу керектігін айтып жатыр. Аяттың жалғасында ва янха анил фахшаи вал мункари вал бағи деп тыйым салынатын нәрселерді баяндап кетеді. Арсыздықтан, тоқ мойындықтан, азғындықтан тыяды дейді. Осы жерде құрметті бауырлар, астын сызып айтатын қоғамдағы адамдар арасындағы әділдікті сақтауды айтып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандардың арасындағы ауызбіршілікті сақтау үшін өз заманында 200-ді болған адамдармен де әділ қарым-қатынас жасаған. Пайғамбарымыз сол мұнафықтардың тіпті басшысының өзін кім екенін білді. Соны өзін жазалауына болар еді. Хазреті Омар бір неше рет рұқсат та сұрады. Е, Алланың елшісі, тиісті жазасын берейік олардың. Пайғамбарымыз дүйім жұрттың алдында мынау мұнафық, мынау 200-лерді өстіп жаңа басқарып жүрген адам деп оны саусақпен көрсету бұлай тұрсын. Алла елшісі оларға, мұсылмандарға жасалатын мәмілені жасады. Тіпті осылардың басшысы болған Абдулла ибн Убай қайтыс болатынның алдында баласын пайғамбарымызға жібереді. Тағы да бір жаңағы өтініш айтсам мақұл ғой, жаңағы сәлем айтып жібереді. Ана киімін маған берсін, кебін қылып, мен өлгенде кебін қылып соған орайсың дейді. Пайғамбарымыз соны береді. Бүгін сізбен біз солай жасай алар ма едік?
Ömür körmegen әлеуметтік желідегі бір адамдармен қырылып жатамыз. Демек, сол адамдармен қарым-қатынас жасаған кезде әділ болу, сіздің мінез-құлқыңыз сынға түсіп жатыр. Жеке нәпсіңізге беріліп, артық сөз айтасыз ба? Және тағы бір осы әділ қарым-қатынас жасау мәселесінде мына мәселеге мән беруіміз керек. Қарым-қатынас жасағанда оның лауазымына, атақ абыройына қарап, оның жаңағы байлығына қарап, мына жақтағы кісінің бір қарапайымдылығына, мысалы, яки оның жоқ, яки жоқ жітік, міскін қарым-қатынас осылардың да арасында тең әділ болуы керек. Бір ағайын бар. Ол ағайынның беретін еш нәрсесі жоқ, бірақ оның пейілі жақсы, тойға бірақ шақырылмай қалады да ол. Білесіз оны, келгенде не береді ол? Сосын тізімге ілінбей қалады ол адам. Қарым-қатынас жасағанда әділдік сақталу керек. Міне пайғамбарымыз мынау басқа-басқа мұсылмандардың арасында жүріп, мұсылманның кейпінде жүрген, бірақ екі жүзді мұнафықтың әрекетін жасағандардың өзіне мұсылманға жасалатын мәмілені жасады. Үшінші, бұл өзгелердің кемшілігін, қателіктеріне кешіріммен қарау. Құранда Алла Тағала وَلْيَعْفُوا وَلْيَسْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ деген аят түсірген. Кешірімді болып, көңілдеріне алмасын, сендер Алланың өздеріңді кешіргенін жақсы көрмейсіңдер ме дейді. Бұл аяттың түсуіне себеп болған мына бір оқиға, оны сіздер бұған дейін уағыздарда айтылған. Хазіреті Әбу Бәкірдің бір жаңағы жағдайы нашарлау бір туысқаны бар еді, Мистах деген. Соған Хазіреті Әбу Бәкір әрдайым көмектесіп тұратын еді. Бірақ Айша анамызға жала жабылғанда сүйікті пайғамбарымыздың жары Хазіреті Әбу Бәкірдің сүйікті қызы Айша анамызға жала жабылған кезде жығылғанға жұдырық дейді ғой қазақ. Сол жерде болысудың орнына, сол жерде қорғаудың орнына осы құрғанда туысқаны Мистах сол өсекке май құйып, соны ары қарай таратушылардың қатарында болады. Міне сонда қатты ренжіп Әбу Бәкір Алланың атымен ант етеді. Мен бұндай туысқаныммен жаңа ат жібін үздім, бұндай туысқаным жоқ менің. Одан кейін мен бұған жаңағы ешқандай көмек бермеймін енді деп. Міне сонда осы аят түскен. Қараңызшы, біреудің реніші, сол ренішіне осындай аят түсуі нені көрсетіп отыр? Біреудің кемшілігін, қателігін кешірудің маңыздылығын көрсетіп отыр. Аятта не дейді? Нұр сүресінің 22-ші аятында. Сендерден кеңшілік, молшылыққа ие болғандар, қолында мүмкіншілігі бар адамдар деп жатыр да, жақындарына, міскіндерге, мұхажирлерге Алла жолында бермеуге ант етпесін дейді. Дәл Әбу Бәкірдің басындағы өткен оқиғаны айтып жатыр ғой. Өзінің туысқанына бермеймін деп ант берді. Олай ант су ішпесін дейді. Кешіріп, көңіліне алмасын дейді. Көрдіңіз ба? Кешірудің қаншалықты маңызды екен. Сендер Алланың өздеріңді кешіргенін жақсы көрмейсіңдер ме дейді. Осы аят түскен кезде Хазіреті Әбу Бәкір Алланың мені кешіргенін мен жақсы көремін, соны қалаймын деп ары қарай көмек беруін жаңағы туысқанына Мистахқа көмек беруін жалғастырған екен. Демек, құрметті бауырлар, міне бұл қоғамдағы осы мейірімділік, адамдардың арасындағы қателігін, кемшілігін, ағайынның арасындағы араздықты кешіру, құрметті бауырлар, бұл өз кезегінде сіз бен бізге Құдайдың кешірімін сыйлап тұр. Бұл не деген уәде бұл? Сен кешіресің, Құдай сені кешіреді. Сондықтан
Biz de bul meselege men beruimiz kerek kadırmendi bağırlar. Kelesi soñgısı öz ara mirimde jäne janaşır bolu. Janaşırlık degen ne ol? Bir janaşırlık degen biriw bir basına is tüsken adamdı körse sol adamga kömektesuwge degen järdemdesuwge degen niyeti piyili. Bul janaşırlık demek adamnın boyunda bar bolsa demek onun boyunda sıpayılık, onun boyunda Kudaydı jaksı körüge degen bir ınta, jiger bar degen söz. Jay adamnın boyunda janaşırlık bolmaydı. Katıgezlik kimde bolat? Bul ekeu bir adamda bolu mümkün emes ko janaşırlık pen katıgezlik degen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu ahul muslim, Müslüman Müslümanın bağırı deyip. Niye düşündünüz bu sözü? Müslüman Müslümanın bağırı. Bağır biz için kim? Bir eke şişeden tuğan adam. Gördünüz mü? Sonunda Müslümanın birbirine jahındığın, janaşırlığın Peygamberimiz körsetip berip jatır. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. Nağız Müslüman bağırına zulümdük jasamaydı. Onu satıp ketpeydi. وَمَنْ كَانَ ف۪ي حَاجَةِ اَخ۪يهِ كَانَ اللّٰهُ ف۪ي حَاجَةِهِ Kimdeki Müslüman bağırının bir kajetini ötesi, Allah Ta'ala onun kajetini öteydi. Mine tağı da bir uade. Birev bir yerge jetkizip sauda surağan boluğu mümkün, her türlü kömek koy endi. Kömek tek kana karajetpen bolmaydı koy. Birevdin kajetini öteu degen tek kana ol nemen bolmaydı koy. Karajetpen bolmaydı. Mümkün oğan namaz üretken şıxarsız, mümkün bir jerge jetkizip salgan şıxarsız, tüsünbey jatkan adamga, jol tappay jatkan adamga jol körsetip jürgen şıxarsız. Osında birevdin kajetini ötegen adamdı, siz de kıynalgan kezde, Kuday sizdin kajetiniz öte. Абай атамыз мына осы адамдардың арасындағы бірлігіне сызат түсіп, жанашыр адамдарға тән болмайтын істерді сынап былай дейді. Осы Абай атамыздың сөзімен уағызымызды аяқтаймыз. Біреудің ағайыны торқалы той, топырақты өлімде, адалдық берекеде алысуға табылмай, барымта алалық, ұрлалық десе, Tabla koyatını nesi deyip? Tabla koyatını kalay deyip? وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ deyip Kur'an'da Allah Ta'ala. Jaksılıkka jardim desindir, düşmanlıkka, künaga bolspanlar deyip. Sonday adamlar var, mına jerde aytılganday. Jaksılıkta janından tabılmaydı. Bırak bir jaman is bolsa, Künәлі іс болса, соның бәрі қасында жүреді. Арақ ішетін адамдарға бөтелкілі тауып алу 5-ақ минут. Олар оны арнай іздемейді оны, кез келген жерден тауып алады. Бәйгеге ат қоссаң, атыңды тартыспай тұғын ағайын, атың келсе, бәйгесіне өкпелей тұғыны қалай дейді. Талпынып жатсың, бір әрекет жасап жатырсың, бірақ оған болыспайды да. Жетістікке жеткен кезде неге ол? Неге мен емес? Неге оның баласы, неге менің балам емес дейді. Бұның басқа қазақтың бір сөзі не дейді? Бар болса көре алмайды, жоқ болса бере алмайды дейді. Абайдың осы қара сөзінің жалғасында баяғыда біреу-біреуді пәлен жасында келе жатқанда пәлен жерге жеткізіп салып еді деп соны өлгенше айтып жүруші еді дейді. Осы күнде бұл жылғы берген ендігі жылға жарамай тұғыны қалай дейді. Я бұрын жаңағы мына үлкендеріміз, бәленшенің бізге өтісі өткен, ана өстіп кезінде өсіп көмектескен, сондықтан оны ұмытпа деп айтып отыратын. Ал бүгінде кейбір адамдар ағайынның, туыстың, басқа біреудің жасаған жақсылығын тез ұмытады. Байдың баласы кедей болса ұрлық қылуға арланбайды. Байға кірісуге Arlana tuğunu qalay deyip. Ya baydın balası jañağı kedey bolıp kalsa, onda oğan uruq jasay beruge bolat deyip da, bıraq sol basqa birewdin aldına barıp, kasıp kılıp, soğan jaldanıp, jumıs jasawğa kelgende onda arlanıp qalat deyip.
Екі жақсы бір елде сүйіскен достығында тұра алыспайды. Яғни екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды да. Екі жақсы адам бар. Қасында қаншама артында адам жүр, қаншама жамағат жүр, шәкірттер жүр. Екеуінің пікірі тоғыс жаңағы бір арнаға тоғыспаған үшін екеуі екі жаққа кетеді дағыны. Нәтижесінде қаншама артындағы подписчиктері бүгінгі тілмен айтқанда жамағаты шәкірттері қырқысып жатады. Енді жалғасында кейбір аң тұрғандардың тымақ тату бола қалатыны қалай дейді. Бірақ жаңағындай бөтелкелестер бірін-бірі тауып алып, олар енді тату болады да, ал елдің ынтымағына, бірлігіне жұмыс жасайтын сондай жақсы адамдар кейде бірін-бірі түсіне алмай, дос бола алмай жататындығын айтып жатыр. Біреуді досым деп ат беріп жүрсең, оған сенің бір дұшпаның келіп тай беріп қалса, тай берсе, бұзыла қалатыны қалай дейді. Қаншама жыл омен дос болып жүресің, бірақ жаңағы біреудің жамал жасаған ілтипаты, қошеметіне алданып, сені сатып кетеді. Көп кісі досым жетілсе екен демейді. Досым жақсы көлік мінсе екен, жақсы үйде тұрса екен, басқа да жетсе екен дейтін адамдар өте аз. Егер де жетілсе, яғни сол көлікке қол жеткізсе, үйге қол жеткізсе, басқа да жетістікке қол жеткізіп жатса, онда не істейді? Бағанағы досым, бағанағы досына бір бітімі жоқ дұшпан болып шыға келеді дейді. Жетістікке жеткенін көре алмағандықтан қас дұшпанына айналып шыға келеді дейді. Міне Абай атамыз сол уақыттағы қоғамның кемшілігін, адамгершілік қасиеттерге қайшы келетін осындай жаман қылықтарды көргенде мына ішкі жан дүниесі күйіп, өзегі өртенгеннен осы сөздерді айтып жатыр. Қалай, неге олай болады? Неге ағайынның аты озғанда неге оған қуанбайды деп жатыр? Неге біреу жетістікке жеткенде ол үшін неге қуана алмаймыз деп жатыр? Неге досқа сатқындық жасалады деп жатыр. Неге досқа достық неге берік болмайды деп жатыр. Міне Абайдың өзінің тілімен айтқанда қайтпек керек дейтін болсақ, Абай атамыз айтқандай, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Иса алейхиссалам өзінің жаңағы мына қауымынан сұраған екен, бір адамның әурет жерін жел ашып кетсе не істейсіңдер деп, оны жауап қоямыз депті. Демек, мұсылманның кемшілігін, оның айыбын ашпайды, жасырады. Қоғамдағы тыныштық, қоғамдағы түсіністік, бірлік, міне осы оның қателігін кешіре білгенде, түсіністік таныта білгенде орнығады, құрметті бауырлар, ардақты ағайын. Ендеше, баршамызға Алла, баршамыздың Алла Тағала осы ауызбіршілігімізден айырмасын. Бүліктен, фитнадан, түрлі араздықтан, дүрдараздықтан Алла Тағала баршамызды сақтасын, ынтымақ, бірлік берсін. Ва ахиру дауана анилхамдулиллахи раббил аламин ва саллаллаху тааля аля хайри хулқихи мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллах